Өңірлік бюджеттер экономикалық тұрақтылыққа арналған жаңа трансферттермен қолдау тапты, және жалпы жергілікті бюджеттер жақсы өсім көрсетуде. Атқару қорытындылары салық бюджет саясатының экономикалық жағдайда әсерін оң нәтижесін көрсетіп отыр. Біріншіден, кірістер 1 триллион теңгеге жуық асыра орындалды. Бұл макроэкономикалық жағдайдың жақсарғанын көрсетіп отыр. Мысалы, белсенді салық төлеушілердің саны 85 мың кәсіпорынға жетіп, 7.3%-ке өсті. Кірістердің артығымен орындалуы бюджетті нақтылау үшін негіз болды. Осылайша контрциклдық саясаттың нәтижелері көрінеді, яғни экономиканы қолдау қосымша салықтарды туындатады. Бұл салықтар бюджет арқылы экономикаға қайтып келетін болады. Жалпы мемлекеттік бюджеттің кірістері 126%-ке атқарылды, оның ішінде республикалық бюджет 131%-ке, ал жергілікті бюджеттер 115%-ке атқарылды.